облыс Солтүстік Қазақстан электр желісін тарату компаниясы акционерлік қоғамының жүрегі. Орталық кеңседен Петропавлда өндірілген энергия қаладағы және 8 аудандағы қосалқы станцияларға таратылады. Олардың атауы мына қабырғада жазылған. Мамандар әр қайсын күні-түні бақылап отырады. Кеңсенің жұмысымен өңірімізге іссапармен келіп кеткен ұлттық экономика вице-министрі Абзал Әбдікәрімов танысты. 163 тысячи потребителей из них. Біздің 163 мың тұтынушымыз бар. Оның 157 мыңы жеке тұлға болса, 6700-і заңды тұлға. Қазіргі таңда бізді екі мәселе алаңдатып отыр. Біріншісі, 2030 жылы желілердің тозуы 100%-ға жетеді. Шұғыл түрде проблеманың алдын алу қажет. Біз есептеу жүргіздік. Сонда түйінді тарқатуға жыл сайын миллиардтар керек екенін ұғындық. Екінші мәселе кадр тапшылығы. Бүгінде мекеме 200 мамандық қажет етеді. Анатолий Казановскийдің сөзінше, адамдар жалақының аздығынан қатарға қосылғысы келмейді. Қазір мұндағы орташа табыс 100 мыңнан сәл асады екен. Будет программа утверждена в ближайшее время. Жақын арада тарифті инвестицияға айырбастау атты жаңа бағдарлама қабылданады. Ол арқылы тариф қайта қаралмақ. Мұны екінші деңгейлі банктер көріп, сіздерге төмендетілген пайызбен несие бере алады. 2023-тің алғашқы жарты жылдығында мәселе шешімін таба бастайды деп ойлаймын. Ал келесі проблеманы біз тиісті заңның 22-ші бабына түзету енгізу арқылы шешеміз. Жаңашылдық жақын арада мақұлданады. Сонда жалақы 30-дан 50%-ға дейін өседі. Бұл жаңашылдықтың да тарифке тікелей қатысы бар. Үкімет бекітілген көрсеткішті қайта қарап, мамандардың табысын арттырмақ. Бұдан кейін Абзал Әбдікәрімов Қайырбек Оразов атындағы Аралағаш орта мектебінде болды. Білім ұясы 87-ші жылы салыныпты. Қазір мұнда 77 бала білім алады. Олардың 7-і түлек, ұл-қыздардың барлығы тегін тамақтанады. 21 мектебіміз ауыл шаруашылығы, жаңа айтамыз ғой, сельхозтовар производителімен біз тегін тамақтандырамыз. Осы мектепті, округті Зенченко Геннадий Иванович қолына алған, жаңағы ми-центр бар. Социально обязательно. Да, вот социально, сонымен бізде бүгінгі күні 1600-дей бала аудан бойынша біз тегін тамақ береміз. 0-дан 4-ші сыныпқа дейін. Бізде 5-6 мектеп 11-ге дейін береді. Тегін. Тегін. Жақсы. Қайырбек Оразов атындағы Аралағаш орта мектебі соңғы 5 жылда 3 рет жөндеу көрді. Бұл қара шаңырақ елге танымал түлектерімен мақтаналады. Ұлттық экономика вице-министрі оқу ұшағындағы музейге бас сұғып, ауылдың білім ұясының тарихымен танысып шықты. Белгілі бір беделі бар азаматтар шыққан мектеп екен, ауыл екен, керемет. Осы жерде істеп білім беріп жатсыздар, қандай ғанибет. Сәттілік тілеймін сіздерге. Амандық болсын. Мемлекеттің шамасы келгенше қайта-қайта қаржыландырып, модернизация жасауға қаржы бөлуге біз тырысамыз, ықпал жасаймыз, сондықтан да үшінші жыл ремонт болады ғой. Әлі де көмектесеміз, сәттілік тілейміз, Құдай қаласа. Осындай қазақтың жақсы азаматтарын тәрбиелеп шығара беріңіздер. Аралағаштың іргесінде бройлерлік құс фабрикасы бой көтерді. Келесі жұмада мұндағы қанаттылардың алғашқы партиясы сойылып, өнім дүкен сөрелеріне жол тартпақ. На первом этапе 5000 тонн. Да. На первом этапе. Еще расширяете? Ну, у меня получается дополнительный цеха, убойный цех, комбикормовый завод, они рассчитаны на 20 тысяч. Абзал Әбдікәрімов Ленинская ауылының іргесіндегі Иван Зенченко серіктестігіне де атпасын бұрды. Агроқұрылымдағы Зенгбаба төлінің саны 1700-ді құрайды. Оның 860 басы күніне 3 рет сауылады. Әрі сауынан 8 тоннадан артық сүт алынып, өңдеу үшін Петропавлға жіберіледі. Қазір өңірлерге баратын билік өкілдерінің бәрі халықпен кездесу ұйымдастырып жатқаны мәлім. Бұл жолды ұлттық экономика вице-министрі де жалғады. Ол Ленинская елді мекенінде тұрғындармен жүздесті. Мұндағы ағайын ауылдардың бос қалғанын емес, дамығанын қалайды. Өткен жылы мысалға ауыл ел бесігі бағдарламасына 95-98 миллиард теңге бөлінсе, бүкіл республика бойынша, биыл оны 30 миллиардқа көбейтіп отыр. Биылғы жылы 128 миллиард теңге бөлініп отыр. Келесі жылда осы деңгейде осыдан кем емес ақша бөлінеді деп жоспарлануда. Ауыл халқын тұрғындардың көшіп жатқанды алаңдатып отыр. Қазір кейбір елді мекендер маман тапшылығын сезінуде. Мектепте мұғалім, ал алқапта механизатор жоқ. Работаю в образовании. Өзім білім саласында жұмыс істеймін. Жауап алғым келетін мынандай сұрағым бар. Дипломмен ауылға деген жақсы бағдарлама бары белгілі. Алдағы уақытта аталған бағдарлама жалғасын таба ма? Мы работаем над тем, чтобы если бюджет. Біз қазір бұл бағдарламаға бөлінетін қаржыны ұлғайту бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Егер бюджет мүмкіндік берсе, қаражат артады. Тиісінше қатысушылардың санын көбейтуге мүмкіндік туады.
Үшінші мәселе жалақының төмендігі. Халық дәрігерлер мен мұғалімдердің ғана емес, өзге де мамандық иелерінің табысы ұлғайғанын қалайды. Басқа салада, мысалы, электрик сияқты, тағы да басқа мамандықтарға, лаборантияларға, оларға неге олардың несіз мүлдем төмендігі? Мұғалімнен бөлек, дәрігерден бөлек қосымша қызметкерлеріміз бар. Олардың жалақысылары өте төмен. Олардың да базалық жалақыларды өте төмен. Соны қазір әлеуметтік қорғау министрлігі де соны қайта қарап жатыр. Келесі жылы мәселе шешімін табады деп ойлаймыз. Кездесу соңында тұрғындар ұлттық экономика вице-министрі Абзал Әбдікәрімовтен көтерілген мәселелерді билікке жеткізіп, тез арада шешу жолдарын қарастыруды сұрады. Облыстық әкімдікте шұғыл кеңес өтті. Алдымен өңірдің қаңтар қараша айлары аралығындағы әлеуметтік экономикалық дамуы пысықталды. Бұл жайында облыстың экономика басқармасының басшысы баяндама жасады. Қуанышбек Қалижановтың сөзінше, биылғы жылдың 11 айында қысқа мерзімді экономикалық индикатор 106.9% құрады. Ауыл шаруашылығы саласындағы өсім 11.6% артқан. Өсімдік бағытындағы нақты көлем индексі 113.9% құрады. Бұл астық көлемінің ұлғайғандығының көрінісі. Мал өніміндегі өсім 4.3%. Қаңтар қараша аралығында өңірдегі төрт түлік саны біршама артты. Өнеркәсіптік өндірісте де оң динамика байқалады. Құрылыс саласында да алға жылжу бар. Ол негізінен жөндеу жұмыстарының есебінен болып отыр. Бұл жалпы көрсеткіштер, статистика осал емес. Дегенмен облыс көшіне ілесе алмай жатқан аудандар бар. Жамбыл мен Есіл аудандарында өнеркәсіптік өндірісте 2.90-нан бастап төмендеу байқалады. Мұны өңір жетекшісі қатаң сынға алды. По итогам 11 месяцев у нас уменьшение объема производства. 11 айдың қорытындысы бойынша Жамбыл ауданында өндіріс көлемі 11%-ға төмендеген. Марат Мәкенұлы, осы жөнде түсініктеме бере кетіңіз. Бұл жағдайды қашан және қалай қалыпқа келтіресіз? Жиынға онлайн қатысқан Жамбыл ауданының әкімі бұл жағдайға қатысты былай деп жауап берді. Основное падение у нас машиностроение, ремонт сельхозтехники. В связи с тем, что крупные предприятия закупили новую технику, уменьшились ремонтные работы. Бұл жауап көңіл көншітпейді. Айдарбек Сапаров Жамбыл ауданының әкіміне ауданда өңдеу өнеркәсібін дамытуды тапсырды. Ол үшін инвестициялық жобалар әзірлеп, оны іске асыру сапасына көңіл бөлу қажет деді. Инвесторларды шақыру керек, сіздердің жұмыстарыңыз сол. Қалай біз халықтың деңгейін көтереміз, осылай жұмыс істейтін болса. Сондықтан жарайды, 11 айының қорытындысы жыл осымен бітер. Бірақ ендігі жылға жоспарларыңызды дұрыстап тұрып дайындаңыздар. Барлық әкімдерге айтып отырмын. Бұлай жұмыс істеуге болмайды. Өңір жетекшісі облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы басшысының міндетін атқарушы Дархан Әмірінді де сынның астына алды. Себебі биылдыққа өлкеде құс фабрикалары мен сүт фермаларынан басқа ірі инвестициялық жобалар қолға алынбаған. Дархан Әмірсергұлы, что скажете по инвестициям? Почему план 413 миллиардов 301, исполнение 73%. Осталось всего лишь 10 дней. В этом году планировалось строительство больницы турецкой. Биыл бізде түрік ауруханасының құрылысы жоспарланған болатын, бірақ жоспар орындалмай қалды. Сол себепті көрсеткіште төмендет. Ал Сырымбет кен орны мен Кол Инфинити жобасы бойынша қаржыландыруды жыл соңына дейін күтеміз. Сондай-ақ осы айдың соңына дейін май зауыты қолданысқа енгізілмек. Инвестиция көлемі 5.5 миллиард теңге. Өңірде тұрғын үйлерді қолданысқа тапсыру жоспарда толық орындалмаған. Бүгінге дейін міндеттелген 400 мың шаршы метрдің жартысынан кемі ғана қолданысқа тапсырылған. Әсіресе Тимирязев, Ақжар, Уәлиханов пен Мамлют аудандарында құрылыс қарқыны айтарлықтай бәсеңдеген. Снижение допущено Тимирязевским. Құрылыс жұмыстары Тимирязев ауданында 83.3%-ға, Ақжарда 62.4%-ке, Уәлиханов ауданында 23%, Мамлют ауданында 5.4%-ға төмендеген. Облыс орталығындағы жағдай да мәз емес. Қыруар қаржы бөлінуде, бірақ тиісті жұмыс уақытылы тындырылмай жатыр. Жыл соңына дейін біз жиынтық көлемі 188 мың шаршы метр болатын тұрғын үй тапсыруымыз керек. Бірақ кейбір нысандар жобаның қымбаттауына байланысты келесі жылға қалдырылды. Дегенмен жылдың соңына дейін жоспардың 90%-ы орындалады деген ойдамыз.
Жиын барысында президент Касым Жомарт Токаевтың үкіметтің кеңейтілген отырысында берген тапсырмаларының орындалу барысы талқыланды. Соның бірі жылу электр орталығына қатысты. Бүгінгі таңда жергілікті кәсіпорында қайта жаңғырту жұмыстары жүріп жатыр. Бұл мақсатқа 12 миллиард теңге бағытталған. Келесі жылы өз есебінен тағы 7 миллиард теңге арналуы тиіс. Износ тепловых сетей составляет 72%, при этом проводим... Петропавлдағы жылу желілерінің тозуы 72%-ді құрап отыр. Әбден тозған учаскелердегі желілер ауыстырылғанымен, бұл көрсеткіш бір қалыпта. Себебі жаңа желілер бізге жағдайды қанағаттанарлық жағдайда ұстауға мүмкіндік беріп отыр. Тозған желілерді ауыстырып, жөндеу жұмыстарының көлемін кеңейту үшін тарифті ұлғайту ұсынылып отыр. Тағы бір мәселе жерге қатысты. Президент пайдаланылмай жатқан жайылымдық жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жөнінде нақты тапсырма берді. Биыл облыста жалпы ауданы 300 мың гектар жер мемлекетке қайтарылды. Негізінен аумақтар жайылымдық. Алдағы уақытта учаскелер мал шаруашылығымен айналысатын ауыл тұрғындарына беріледі. Кеңес соңында аймақ басшысы Айдарбек Сапаров осындай жиындарды әр ай сайын өткізіп, бақылау жүргізіп тұратынын айтты. Облыста көп бейінді балалар ауруханасына МРТ аппараты қойылды. Бірекі күнді іске қосылатыны су жаңа қондырғы Франция елінде жасалыпты. Құны 791 миллион теңге. Қаржы өңірді дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар аясында республикалық бюджеттен бөлініп отыр. Бұл аппарат арнайы балаларға арналған. Ең бірінші осы аппаратта арнайы өзінің программалары бар. Балаларға арналған. Ол көбінесе нерв жүйелерін аурулары, буындарын аурулары және кеуде и құрсақ қуыстарын ауруларына емделеді. Көбінесе 70% барлық жатқан облыс бала ауруханасында 70% балалар осы мәртеге қажеттігін көрсетіледі. Заман игілігімен аймақ басшысы арнайы келіп танысты. Танысу барысында Айдарбек Сапаров аурухана директорынан кезек мәселесін сұрады. Сколько получается сейчас очередность МРТ пройти? МРТ достигает от 2 и до месяца. Это же очень много. Это очень много. Если болезнь это какую-то другую стадию переходит, уже сложно будет лечить, уже будет поздно. Поэтому быстрее надо диагностировать там. Өзекті мәселені көпке созбай шешу қажет. Ал шешудің бірден бір жолы ауысымдық жұмысқа көшу. Яғни МРТ-ның қыр-сырын 5 саусақтай білетін медициналық кадрлар балаларды тәулік бойы қабылдауы керек. Тағы да врачтарды алу керек. Екінші сменаға басқа врачтар шығу керек. Үшінші сменаға басқа врачтар шығу керек. Сонда бізде жаңағы емдеудің нәтижесі болады. Соған біз тұрмысу керек. Халыққа тосатын уақыты жоқ. Мемлекеттен қаржы бөлініп жатыр. Оборудование бөлініп жатыр, келіп жатыр. Іске қосылатын магнитті резонансты томограф шығынды да қысқартады. Біріншіден, аппараттың қызметі тегін. Екіншіден, өзге өңірлерге ат ізін салып, дәрігерлердің көмегіне жүгінген жерлестеріміз енді алысқа бармайды. 1680 в областной проходило. Былтыр облыстық ауруханада 1680 бала МРТ-дан өтті. Бұған тағы Ақмола облысында, Астанада және өзге елде өткен ұл-қыздарды қосамыз. Біздің жоспар 4000 балаға дейін қабылдау. Әңгіме барысында облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Құмар Күсемісов жаңалықпен бөлісті. Келесі жылы аурухана базасы тағы бір аппаратпен толықпақ. Наркозно-дыхательного аппарата для проведения. Келесі жылы облыстық балалар ауруханасына наркоз демалу аппаратын сатып алу көзделіп отыр. Оның көмегі зор. Жаңа қондырғының көмегімен қимылсыз жатпайтын кішкентай балаларға анестезия арқылы зерттеу жүргізілетін болады. Ата-аналардың құлағына алтын сырға. Облыстық балалар ауруханасындағы МРТ аппаратына 630204 нөмірі арқылы жазылуға болады. Кездесу соңында аймақ басшысы Айдарбек Сапаров жауапты сала өкілдеріне ересектерді де ұмыт қалдырмауды тапсырды. Келесі жылы Тайынша қаласында қондырғы іске қосылмақ. Ол кезекті бір шама қысқартуға септеспек. Айдарбек Сапаровтың өңірдің түкпір-түкпірін аралау жұмыстары Мағжан Жұмабаев ауданында жалғасты. Ол әуелі Булаева қаласындағы Алтын ұрпақ балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығына кіріп шықты. Мұнда оқушылар қолданбалы өнер, домбыра, робототехника, кәсіпкерлік және бизнес негіздері бойынша үйірмелерге қатысады. Нысан осыдан бір жыл бұрын ашылған. Аз уақыт ішінде ұл-қыздар біраз жетістікке жетіп үлгеріпті. Мысалы, 6 жастағы Алдияр Бердағұлов экотуынды жасап республикалық байқауда үздік атанған. Мен пластик бөтелкелерден көңілді алфавит жасадым. Осылайша қоршаған ортаға пайдамды тигізгім келді. Әрі пластиктерге екінші өмір сыйлайын деп шештім. Бұл әліппені жасауға анам көмектесті.
Облыс әкімі әрі үрменің жұмысымен егжей-тегжейлі танысып, балалармен де тілдесті. 152 оқушының көпшілігі робототехникаға қызығады екен. Оқушылардың қызығын арттыру үшін әртүрлі конкурстарды ойын ретінде ұйымдастырамыз. Соның бірі сіздердің алдарыңызда ұлттық ойын асық ату. Бұл асық ату ойына арналған робот. Оның екі статик бар, және екі үлкен моторы. Асық атуға арналған орташа моторы бар. Біз әркес сайын балаларды кішкене робототехникаға үйрету үшін ойындарды ұйымдастырамыз. Келесі кезекте дене шынықтыру сауықтыру кешені. Аймақ басшысы хоккейшілермен кездесіп, спортшылардың аяқ алысы туралы сұрады. Условия есть, есть крыша. Хоккей кортында керекті жағдайдың барлығы жасалған. Жел соқпайтын шатырымыз бар. Мұзы да жақса. Қазір Бастомар хоккей клубымен бақ сынасып жатырмыз. Хоккей районы создает условия для развития спорта. Мы это поддерживаем. Аудан әкімі спортты дамыту үшін қажетті мүмкіндіктерді ұсынуда. Өз кезегінде біз барынша қолдау білдіреміз. Облыстың әр ауданында осындай корт болуы керек. Одан кейін ауылдық округтің балалары да хоккеймен шұғылданулары үшін жағдай жасауға жет. Өйткені нағыз спортшылар ауылдан шығады. Аудандық әкімдікте өткен отырыста Айдарбек Сейпілұлы осы өңірдің тумасы болғандықтан мойнындағы жауапкершіліктің екі есе екенін айтты. Өлкемізді одан әрі дамыту үшін бар білім тәжірибесін қолданатынын жеткізді. Президент сондай сенім бергесін, оны ақтау керек. Ол үшін мен дайынмын таза өзіме қызмет жасауға. Жай ғана сөзбен емес, жоғары деңгейде іспен көрсетуге. Оны мен білемін, сіздерден сеземді, сіздер көмектесерсіздер. Сонымен үлкен жетістікке нәтижеге жетеміз деп ойлаймыз. Бұдан кейін сөз кезегі аудан әкімі Қайрат Омаровқа берілді. Ол 10 айда атқарылған шаруаны жіпке тізіп, көрсеткіштерді баяндады. Атқамінер мал шаруашылығын дамыту жоспарда екенін айтты. Бар тауарлы сүт кешендерін жөндеп, жаңаларын салуда көзделген. Әкімнің сөзінше, биыл қолданылмай жатқан 16 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылыпты. Баяндамды жалғастыра отырып, экономиканың маңызды салаларының бірі құрылыс туралы атап өтемін. Тұрғын үй құрылысы саласында биылғы жылы 8 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа енгізілді. Нақты көлем индексі 96.4%. Аудан орталығы Болаев қаласында 3 қабатты 45 пәтерде несиелік үйдің құрылысы жалғасуда. Онда 15-1 бөлмелі, 2 бөлмелі және 3 бөлмелі пәтер болады. Бір шаршы метрдің құны 160 мың теңгеден аспайды. Аудандағы жолдар да реттеліп келеді. Биыл бұл шаруаға 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Нәтижесінде 50 шақырым жер жаңартылған. 8 елді мекеннің ауылішілік жолдары орташа жөндеуден өтті. Биыл біз аудан орталығының көшелерін жөндеуді жалғастырдық. Ағымда жылдың басынан бері Булаев қаласының 18 көшесінде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы 2022 жылы аудан бойынша жақсы және қанағаттарлық жағдайдағы автомобиль жолдарының үлесі 70%-ға жетті. Айта кетсек, аудандағы ауылдардың түгелі дерлік орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Биыл 6 елді мекендегі тарату желілері жөнделіпті. Жастармен Қарағанды ауылында сумен жабдықтау жүйесінің құрылысы басталды. Қайрат Омаров білім беру саласындағы оң өзгерістерді де атап шықты. Биыл аудандағы 5 нысан күрделі жөндеу көрген. 2022 жылы 11-ші сыныпты 180 оқушы бітірді. Оның 72% ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты. Бұл өткен жылғы деңгейден 8.5%-ға артық. Аудандағы ОБТ көрсеткіші 69%-ды құрайды. Осы ретте Айдарбек Сапаров білім деңгейін арттыру қажеттігін атап өтті. Мектеп директорларының басын қосып, мәселені бір жақты етуді тапсырды. Жиынға қатысқан Аққайың ауылдық округінің әкімі Мақсат Ешанов білім ошақтары жөнделсе екен дейді. Мектеп сұралғаны бері күрделі жөндеу жүргізілмек, қазір көп сұранысқа ие болып, биылғы жылы сол жөндеу жұмыстарына көмектесеңіз және рұқсат етсеңіз деп сұранып отырмын. Жақсы, оны тоже қарайық. Вот по итогам сегодня совещания Қайрат Кулендович сделает протокол. Ряд проблем и вопросов, которые вы подняли, включите план мероприятий, надо посмотреть, выбрать основные виды работы сегодня необходимо. Кровля, отопление, окна, посмотрите сами.
Айдарбек Сапаров тұрғындардың базыналарын мұқият тыңдап шықты. Іске кірісіп жауыр болған мәселелер бір жақты етілетінін айтты. Сондай-ақ облыс әкімі аудандағы ауыл шаруашылығы мен білім саласына ерекше көңіл бөлу қажеттігін қаперге салды. Ауданның инфрақұрылымы дамыған, инвесторлар ауқымды жобаларды жүзеге асыруда. Сәйкесінше жұмыс орындары да ашылып жатыр. Бірақ тұрғындар неге басқа жаққа қоныс аударуда? Миграцияны қалай тоқтатуға болады? Тайынша ауданына жұмыс бабымен барған Айдарбек Сапаров аудан әкіміне осындай сұрақ қойды. Берік Әлжанов болса, проблема шағын ауылдарда екенін, жаңадан ашылған кәсіпорындардың арқасында азаматтар Тайыншаға көшіп жатқанын айтты. Аймақ басшысы ауылдағы жол жақсы болып, тиісті медициналық көмек түрлері көрсетілді. Ешкім кетпес еді, деді. Тұрғындардың көшуін тоқтату үшін оларды жыл бойына жұмыспен қамтамасыз ету керек. Адамдар неге мал шаруашылығымен айналыспайды? Бұл істі қолға алсаңыздар, жемшөп өндірісі де өрге жүзеді. Ауылдық округ әкімдері мен ауыл шаруашылығы құрылымдарының жетекшілері тұрғындарды шағын несиелендіру бағдарламасы жайлы құлағдар етулері қажет. 300 миллион теңгені бар болғаны 13 адам игерген. Облыс әкімі агротехнологиялардың қажетті деңгейде орындалмайтындығын, минералды тыңайтқыштың жаңартылмайтындығын баса айтты. Сөзінше мемлекет тарапынан барынша қолдау көрсетілуде. Гербицид пен тыңайтқыш алуға 50, техникаға 25, оның ішінде отандық өнімге 30% субсидия берілуде. Оны қолданып жатқандар шамалы. Не будем обеспечивать и создавать условия для людей, вы завтра останетесь просто без механизаторов, без комбайнеров. Без работника, без агронома, без ветеринара. Вы должны обучать их, помогать им, где-то стипендиями помочь дополнительно. Тогда они будут возвращаться сегодня. Аудан бойынша бір жылда 173 миллион теңге игерілмей қалған. 9 айдың қорытындысына сәйкес 450 миллионы қайтарылыпты. Айдарбек Сейпілілі қаржыландыру жоспары дұрыс құрылмағандықтан соңы осыған әкелді деп топшылап отыр. Немесе конкурстар уақытылы жүргізілмеген. Келесі жылы қателіктерге бой алдыруға болмайды. Облыс әкімі жағдай қайталанса қатаң шара қолданатынын ескертті. Әдеттегідей аудан әкімі де есеп берді. Қазір Тайыншада 600 орындық мектеп, 5 қабатты 25 пәтер. Терлі тұрғын үйдің хоккей кортының құрылысы жүріп жатыр. Ағымдық жылы Киров ауылында Булаев топтық су құбырына қосылу арқылы тарату желілерінің құрылысы аяқталуда. Чкалова, Петровка, Мироновка, Ильичевка және Горький ауылдарындағы сумен жабдықтау нысандарының құрылысы басталды. Іске қосу келесі жылға жоспарланған. Нәтижесінде 5900-ға жуық адам таза сумен қамтылатын болады. Биыл Тайынша қаласының 3 көшесі жаңартылған. 5 шақырым жерді ретке келтіруге 600 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалыпты. Ендігі жылы 3 елді мекеннің ауылішілік жолдарын жөндеу жұмыстары басталмақ. Мұндай ақпарат көңіл көніштет. Алайда Тайыншада проблема да жоқ емес. Бір шешілмей тұрған мәселе біздің қала бойынша жаяу жүргіншілер жүретін тротуар жоқ. Сондықтан да қаланың халқы жаяу жүргіншілер жолдың жиегімен, автомобиль жолының жиегімен жүруге мәжбүр болып отыр. Біз де жазып алайын, қарастырайық соны. Хотя бы мына орталық көшелерден бастау керек шығар, или қалай, или наоборот. Орталық көшеде де жоқ. Қарастырайық оны бәрін қалай жасаймыз. Тұрғындар көтерген мәселе жалғыз бұл емес. Тайыншалық Алесия Сахонның қызы оқитын мектептің әбден тозығы жеткен. Апатты жағдайда 141 бала білім алуда. Қызым бірінші сыныпта оқиды. Балаларымыздың өмірі үшін қатты алаңдаймыз. Ата-аналардың атынан жаңа нысан салу үшін қаражат бөлінсе екен деп сұраймыз. Вишневка ауылындағы мектептің құрылысы мүлдем бәсеңдеп қалған. Тұрғындардың өтінішін естіген облыс әкімі мәселелер бір жақты етілетінін мәлімдеді. У нас по области... Облыста шамамен 23 нысан бюджетке қосылмаған. Құрылысы аяқталмай тұрған мектепте осыған кіреді. Апатты жағдайдағы білім ошағын бақылау керек. Балалардың қауіпсіздігін ескерген жөн. Проблемаларды шұғыл түрде шешу керек. Әкімдіктен кейін Айдарбек Сапаров Тайыншадағы көп бейінді ауданаралық ауруханаға барды. Мекемеде бір апта бұрын жаңа компьютерлік томограф іске қосылған. Аппарат 268 миллион теңгеге сатып алыныпты.
Лаборанттарымыз жаңа құрылғыны толықтай меңгеріп алды. Ол үшін өндірушілер Мәскеуден арнайы келіп үйретті. Компьютерлік томограф 32 тілік жасайды. Әзірге тесттік режимде жұмыс істеп, мүмкіндіктерін қарастырудамыз. Бастапқыда 4-5 науқастан қабылдадық. Енді пациенттердің санын 10-15-ке жеткіземіз бе деп отырмыз. Адамдар денсаулықтарын түзейік, жақсы емдеу берсек, адамдар дерден жақсы жұмыс жасайды арқандар. Сондықтан керек нәрсенің бәрі бар. Енді жаңағы ремонт жағынан айтатын болсақ, аудан әкімі көмектесін, ал енді үлкен жалпы капитальный ремонт дейміз, онда біз көмектесін. Облыс әкімі жаңадан орналасқан мамандармен тілдесіп, оларға тиісті қолдау көрсетілетінін айтты. Бұдан соң астықты терең өңдейтін кәсіпорынның тыныс тіршілігімен де танысты. Серіктестік күніне 20-25 тонна өнім шығарады. Енді көрсеткішті 60-қа жеткізуді көздеп отыр. Хороший бизнес, хороший города. Получается все-таки глубокая переработка. Вот сколько продукции получаете? От пшеницы, клейковина, крахмал. Мұнмен қоса кәсіпорын өкілдері жас ұстаздар мен дәрігерлерге үйде салып беріп жатыр. Аудан әкіміне де қолдау көрсетілуде. Аймақ басшысы шошқа кешенін кеңейту барысында көріп қайтты. Инвестиции составили. Құйылған инвестициялар көлемі 11 миллиард теңгеден асады. Қазіргі таңда мұнда 300-ден астам адам еңбек етуде. Жалпы кешен былтыр тамыз айында іске қосылды. Нәтижесінде өнім ассортименті ұлғайғанын байқадық. Келесі жылы шаруаны аяқтап толық іске көшпекшіміз. Құрылғыларды Еуропадан алдыртып жатырмыз. Кеше екі фурасы келді. Серіктестік қуаттылықты арттырып, 200 мың басқа жеткізуді жоспарлап отыр. Яғни келешекте 20 мың тонна шошқа етті шығарылмақ. Облыс әкімі межеге жетсе, Қазақстанда ең ірі кәсіпорынға айналатынын жеткізді. Қазір бұл жақтың өнімдері Өзбекстанға да жіберіліп отырады. Армения және Грузия елдерімен алдын ала келісім жасалған. Етті Қытайға экспорттауға қажетті құжаттар да дайын.